тоқал алсам дейді, заңды некедегі жолдасыма айту керек па дейді. Сонда сенің тоқалың заңды емес болып тұр ғой. Өзің сұрақ қойып тұрсың, сұрағына өзің жауап беріп тұрсың. Қараш, қалай грамотно жазғансың, сауатты. Тоқал алсам дейді, заңды некедегі жолдасыма айту керек па дейді. Сонда не деген сөз? Тоқал заңсыз деген сөз. Законный, незаконный деген сөз. Сен незаконный айтып тұрсың. Енді ответің өзі беріп тұрсың енді. Өзі әйелден рұқсат сұраған адам әйел аламайды жан. Мен тоқал туралы айтқан видеомды көріңіз. Тоқалды алатын адам, ол өз басқаша болады. Қошқар болар тоқтының маңдай жері дөң болады, домпиып тұрады, сүседі ғой. Адам болар жігіттің дейді, істеген ісі оң болар дейді. Сен жаным, өзі отчет беретін еркекпіз. Өзі отчет бересің. Әйелің звондайды саған, бәйбіше звондағанда видеомен звондайды саған. А сен духың жетпейді оны телефон алуға, қорықпайды қасындағын бәрін, қайда жүргеніңді. Сондықтан алмайсың. Соң кейін ал былай шығасында туалетке барып, немесе коридорға жан деп. Бір телефонға чамасы жетпеген, жауап беруге чамасы отчет берген еркек, телефонға отчет берген еркек тоқал аламайды. Түсіндің ба? Алатын өзі көрініп тұрады бала кезінен. Оның ісі ірі, сөзі ірі, ой, бір керек адам болады да, өзі бір көрініп тұрады, өзі басқаша адам болады. Вот сол болған тұрады. Тоқал алсам бола ма? Просто саған армандауға болады. Роза Рымбаева апайдың арман деген өлеңі бар. Сөйтіп жатып алып, бір армандасаң денсаулыққа жақсы. Денсаулығың жақсы болады. Бір үмітпен өмір сүресің да сен. Міне деп кемпірге айтып қою керек бәйбішеге. 85 келгенде әперіңіздер бәріне. 85 келгенде өзі бір жағына шығады ғой енді. Сол 85-ге келгенде алып берсе жақсы болады жан. Бақытты болады. Солай.